Қыздар, енді кешегі дайындаған видеомызды продвигать етіп үйренеміз. Сіздерге бұдан бөлек таргет сабақтарында жіберемін. Соның бәрін мұқият қарап шығыңыздар. Негізі компьютер арқылы более точныйлау дәлдеп тұрып реклама жіберуге болады. Сол сабақты жақсылап қарасаңыздар болады. Мен рекламаны осы Instagram арқылы жібере салып жүрмін. Бұл жолында көрсетейін сіздерге. Міне Instagramда кешегі видеом мына салдым, я. Осыны продвигать деген шетінде тұрады. Осыны таңдаймын. Кешегі сабақта сіздерге Facebookпен байланыстырыңыздар, Instagramдарыңызды бизнес аккаунтқа ауыстырыңыздар дегенім осы сәтте сіздерге керек. Больше посещений профиля дегенді таңдайсыздар. Далее басамыз. Енді міне осы жақта аудитория жасайсыздар. Мыняқта создать свою деген қандай аудитория жасағыларыңыз келеді, соны создать етесіздер. Мысалы, клубника. Редактировать. Өздеріңіз создать еткенді көрсетейінші. Создать свою дейміз. Название. Клубника шоколаде деп қояйық. Клубника шоколаде. Место деген қай жерде сіздің рекламаларыңызды көрсетсін деген сөз. Менікі Алматы қаласы. Басқа қалаларға өкінішке орай жасай алмаймын, себебі клубника тез бұзылатын нәрсе. Бірақ басқа қаладан адамдар осы Алматы қаласындағы туыстарына да заказ беріп жатады. Мен Алматы қаласын таңдаймын. Местный уровень. Міне мына жерде Алматы қаласының қанша қашықтығына дейін жерді қамту керек, соны сіздерден сұрап тұр. Осыны міне былай белгілейсіздер. Қанша километрді қамтығыларыңыз келеді. Міне 5-те тұра берсін, осы нормально. Региональный уровень. Міне максимум 2.700.000 адамды осы жерден тауып бере аламын деп жатыр да маған Instagram. Хорошо, птичка басамын. Енді сол осы рекламамды интересіға кіресіздер, қандай адамдарға көрсетейін деп сұрайды сіздерден. Сол кезде сіз айтасыз, мысалы, торт іздеген адамдар, гүл іздеген адамдар, или скоро туған күні болатын адамдар. Сондай адамдарға сіздің рекламаңызды көрсетсе, оларға сіздің букеттеріңіз қызық болады, я? Ал киім іздеп, немесе басқа нәрселер іздеп жүрген адамдарға ол реклама қызық емес болады. Сол үшін қызық, интересныйға, қандай заттарға қызығатынын жазып шығуымыз керек. Мысалы, клубника дейік. Клубника и шоколад. Осыны таңдаймыз. Шоколад дегенді таңдаймыз. Нәқа сіздерге рекомендациялар шығып тұрады. Сол жерден де алсаңыздар болады. Десерты, пирожный, выпечка, кондитерское изделие, подарок, день рождения, онлайн покупки, букет дегендер, міне, букет, покупки, цветок, торт дегенді де қосқойық, выпечка. Міне осындайларды қойып қойын. Покупка и моданы да қоя салайық. Міне осы интерестерді сіздер де таңдап қойыңыздар. Дәл осындайларды. Осыларға қызыққан адам сіздердің букетке де қызығатын болады. Енді интересті таңдап болсын, ары қарай птичка қоямыз. И возраст жазасыздар. Мысалы 13 жастағыларда ондай букет алуға ақша болмайды. Ары кетсе 16-17-ден таңдасаңыздар, 17-ден. И Инстаграмда көбінесе 30-40 жасқа дейін отырады адамдар. 40 жасқа дейін. Максимум 40 жасқа дейін таңдаңыздар, одан кейінгілер үйтіп онша ақшасын қимайды бұндай қымбат заттарға. И мужчины, женщины дегенге де птичка тұрсын. Бұны ер адамдар да алады, и әйел адамдар да подругасына, мамасына алады.
сонымен далее птичка басасыздар. Міне аудиториямызды таңдап жасадық қыздар. Клубника в шоколаде Алматы қаласына интерес сыйларын жаздық и жасын жаздық. Ары қарай птичка қоямыз. Енді сіздерден нені сұрайды? Аудиториямыз таңдадық, далее басамыз. Қандай ақшаға реклама жасайын, қанша күнге деп айтады. Ең бастапқы кезде 2-3 күнге жіберіп көріңіздер осы рекламаны. Егер жақсы нәтиже алып жатсаңыздар, онда келесіде қайтадан жібере саласыздар. Уже сразу бір аптаға сондайға жібере беріңіздер. И ақшасын да сәл көбірек қылсаңыздар, уже клиент те көп келеді. Қыздар, ешқашан рекламаға ақшаны экономдамаңыздар. Сіздер рекламаға ақша бөлсеңіздер, сіздерге клиент сол құрылым 4-5 есе ақшаларыңыз қайтып келеді. Так что рекламаға аямаңыздар ақшаны. Мен айтқан бәрін істеңіздер, клиент болады. Міне мен ең азы 8 рубльда, мен 100 рубльден таңдай берем. И 3 күнге. Так, бүгін ертеңге берейін, мен суббота күні маған демалу керек, өйткені шаруалар бар. Міне 2 күнде дейді маған. Сіздер де осы 2-3 күнге бірінші пробный беріп көріңіздер. Рекламаларыңыз жақсы нәтиже беріп жатса, қайтадан бересіздер осы рекламаны. Егер нәтиже онша болмаса, онда уже басқа реклама дайындау керек болады. Басқа текстпен, жарай ма? Значит, сіздердің рекламаларыңыз клиентке өтпей тұр деген сөз. Бір қызық болып ұстап қалмай тұр деген сөз клиентті. Міне мен 2 күнге берем, себебі ары қарай мен демалуым керек, бір жұмыстарым бар. 100 рубльді таңдадым. Сосын карточкаларыңызбен Фейсбукты ашып, карточканы тіркеген кезде обязательно валютаны рубльмен істеңіздер. Рубльмен кішкене болса да арзанырақ болады реклама, чем доллардан көрі, жарай ма? Міне өстіп таңдадым. 2006-6900 адам охват жасай аламын дейді осы 2 күнде. Жарайды, келісемін. Егер бұдан да көп заказ алғыларыңыз келсе, ертең бірінші осы стартовый істеп көріңіздер, тестовый шы, реклама жақсы өте ма? Егер келесі жолы жақсы өтсе, ол рекламаға уже көбірек ақша бөліңіздер. И сразу 6 күнге сондайға берістіңіздер. 5 күнге ма хотела. И сосын сіздерге клиент үзілмей келетін болады. Рекламаңыз бітті ма, қайтадан рекламаға бересіз. Сөйтіп, мысалы мен ай сайын рекламама қазір 20-30 мыңдай кетіріп тұрмыншы. Бұдан бөлек мен сіздерге лайктайм платныйға қосуды айтамын. Еще олғысқа платный объявление беріңіздер деген. Сол ай сайын рекламаға кететін ақшаларыңыз 5000 теңге лайктаймға кетеді, 2000 теңгедей олғысқа кетеді. И нау таргет инстаграмда реклама. Клиенттің барлығы реклама арқылы келеді, қыздар. Сіздерді ол клиенттер, сіз не пісіріп атқаныңызды ешкім білмейді ғой. Сол үшін өзіңіз іздеген адамның аузына тілемей ақ табатындай қылып рекламаңызды көрсетіп тұруыңыз керек та. И ол рекламаларыңыз өтімді реклама болу керек. Мен видеоролик жасауды көрсеттім ғой. Прям сондай трендовый өлеңде сондайда видеоролик жасау керек. Адамдар деп өйстіп қызығып, и ол өлені де сол кезде адамды ұстап қалады да. Сосын текстарыңыз да әдемі болу керек. Әдемі текст, обязательно бағаларыңыз жазылсын, самовывоз жазылсын. Сосын хэштегтерді обязательно болсын, оны алдың сабақта да айттым. Местоположение да обязательно болсын. И телефон номер, как заказать. Барлығын жазып, толық әдемі упакованный реклама болу керек қой, рекламаға беру үшін. И тағы бір айтып кететінім, қыздар, рекламаға берген кезде, уже сіздің рекламаңыз действовать етіп жатыр ма? Парақшаңызды үзбей жүргізіңіздер. Сторис, минимум 10 сторис болу керек. Реклама арқылы, мысалы, сіздерге клиент парақшаңызға кіріп қалады, а сіздің парақшаңыз пустой, последний пост 3-4 күн бұрын салынған болса, клиент ойлан қалады, ана что-то заказ алмай жүрген адам ғой деймін. Или уже клубникасы может свежий емес қой деймін, клубникасы жоқ қой деймін. Сондай жағымсыз ойға қалады адамдар, сіздің парақшаңыздан обратно шығып кетеді да.
басқа жерден іздейді, уже басқа нәрсе или қарап кетеді, сіздің рекламаңыз адамды іліп алмай кетеді. Түсіндіңіздер ғой, осы айтқанның бәрін толық орындасаңыздар, клиент үзілмей келеді. Яғни 2 рубльде менен 200 рубль ғана алады. 200 рубль дегеніміз примерно 1000 теңге. Сонда 2 күнге мен 1000 теңге төлеп тұрмын рекламаға. Это вообще минимальный. Егер көп клиент алғыларыңыз келсе, көбейтіп бюджет салсаңыздар болады. Маған пока осы жетеді. Қазір менде жұмыстарым өте көп болып тұр. Негізі заказ алмақ қояйын десем де, адамдар заказ беріп жатыр. Мен бұл рекламаны жібермей ақшы, өйткені оның алдында рекламалар жіберіп тұрғанмын ғой. И сол кезден уже ұсталып қалған клиенттер бар, менің сақтап алған, солар заказ беріп жатыр, ол кісіден келіп жатыр. И сторисімді үзбей тұрам, адамдар бір-біріне жіберу арқылы келіп жатыр. Сөйтіп реклама жібермесем де клиенттер болып жатыр да менде уже. Так что егер арасында демалғыларыңыз келіп тұрса, рекламаны өшіре стоп қоя тұруға болады. Кейін демалып болмасаң, қайтадан продолжение басасыздар. Вот, рекламаның бюджетін дайындадық, ары қарай далее басамыз. Все готово дейді. Создатель промо-акцию дейді, көрдіңіздер ме? Оплата дегенді басып, осы жерден карточкаларыңызды, басқа карточка болса, басқа карточканы белгілесеңіздер болады. Мен уже карточкамды тіркеп қойғанмын. Осы карточкам тұрады. Мне создать промо-акцию деп басам. Результат отличный дейді. Ваша акция направлена на проверку дейді. Все. Міне мына жаққа кірген кезде біздің рекламамыз проверкада тұр. 1-2 сағаттың арасында міне на проверке дейді, рекламаларыңыз уже шығады. Сол кезде статистикасынан көріп тұруға болады. Статистиканы қалай көреміз? Міне реклама жіберген пост бар ғой, соның посмотреть статистику деген астында жазу болады. Сол арқылы осы қазір дұрыс көрсетпей тұр. Рекламаларыңыз қанша адамға көрінді, қанша адам сізге подписаться етті, қанша адам сохранить етті, барлығы көрініп тұратын болады. Сол кезде бұл рекламаңыз өтімді ма, өтімсіз ба байқайсыз. Адамдардан звонок көп келді ма, жазды ма, соны саралап қарайсыздар. Жақсы қыздар, сәттілік. Осы айтқанымның барлығын толық орындаңыздар. Шын жүрекпен жасаңыздар жасағанда. Парақшаларыңызды үзбей жүргізіңіздер. Сіздердің ең басты құралдарыңыз осы Instagram и Target. Ол соны орындап тұрсаңыздар, бұл клиенттеріңіз үзілмей келеді. Ең сол үлкен секреті сол қыздар. Күніге минимум 2 пост, минимум 10 сторис. Осыны қайта айтам. Осыны ұмытпаңыздар, орындаңыздар, ерінбеңіздер. Ақша сіздерге керек. Еңбек етіңіздер. Жақсы, сәттілік.